достар араларыңызда жетпіс пайыз оқырман арнама тіркелмеген екен сондықтан жүз мың оқырманға жеткізу үшін төмендегі подписаться деген бөлімді басуды әсия апай жастайынан төрт баламен жесір қалып оларды ешкімнен кем етпей елге сөз болмай өсіріп бағып қақты енді міне ұлдарының рахатын көрер кезде тұңғыш ұлы ғазиз үйленіп қызды болған шағында жол апатынан көз жұмып келіні мөлдір жесір қалды мөлдірдің жан күйзелісін әсиядан артық ешкім түсіне қоймас мөлдір жылағанда жұбаныш құлағанда қуаныш болып үнемі жанынан табылатын әсия еді төрт ұлын жалғыз өзі өсірсе де ұлдарының бәрі де ер мінезді өжет арыстандай айбатты қайратты ештеңеден тайсалмайтын нағыз ер азамат әсіресе ғазисін ерекше жақсы көріп жүрегі елжіреп тұратын артынан қалған жалғыз ізбасары қызы лаураны көзінен қарашығындай қызғыштай қорғап мәпелеп өсіріп бағуда мөлдірді келін емес өз қызындай көріп ешбір қалауына қарсы шықпай әрбір шешіміне құрметпен қарап түсініп отыратын жөні бар мөлдір жолдасынан кейінгі қайын Шерхан мен бір сыныпта оқып өскендіктен әзілдері жарасып ойнап күліп жүреді қойшы көңілі жарым ғой үйде отырса күйеуін жоқтап сары ойымға салынып ауырып қалар деп әсия келінін анда мұнда қыдыртып тұрады араға жыл салып шерханның сыныптастары үйленіп қыздары ұзатылып бірінің артынан бірі той жасап жатты шерхан баламау бүгін анау қарашаштың ұлының тойы емес пе иә анашым солай ендеше жеңгеңді де алып бар бірге барып бірге қайтыңдар астап көңілі сергіп қайтсын міне осылай үнемі келінін ешбір бас қосудан қалдырмай шерханмен бірге лестіріп жіберетін келіні мұндай сәтте лаураны кімге қалдырамын оған кім басып көз болады деп еш бас қатырған емес әсия немересін өз анасынан да жақсы күтіп баптайтын өзі жанын алып жатушы еді мөлдір еш уайым қайғысыз ештеңеден таршылық көрмей үш қайын ісінің тапқанына жеп ішіп киініп өмір сүріп жүрді уақыт өте келе етегі қысқарып кеудесі ашылып шашы жиын алмай жүргені енесі асияға анамай бастады желпілдеп көшеден бері келмейді бірдеңке айтқысы келсе де әуелі баста өзім еркіне жіберіп аяғына тұсау салмай еркінсітіп жібердім енді несіне ұрсамын деп үндемей тілін тістеп қалатын алғашқыда рұқсат сұрап қана баратын жеріне барып жалғыз кетсе күн ясына батпайтырып, тұрып оралатын жесір келін түн ортасына дейін қыдыруды әдетке айналдырған соң ене байғыс үндемей қала алмады қызым сен енді жас емессің мені дұрыс түсінші мен сенің қамыңды ойлап айтып отырмын бұл жүргенің жөн емес сен жесір екеніңді ұмытпа егер ұлым тірі болса іш киіммен жүрсең де үндемес едім бірақ сен қамқоршысынан қорғаушысынан арқа сүйер азаматынан айырылған бейбақ саған сенен менен кешедегі аш көз, нәпсісін теже алмайтын еркектерге сенбеймін сенің мына жүрісің қызыңның да атын ластайды сондықтан да ұстамды бол салиқалы сабырлы бола біл міне ұлымның арамыздан кеткеніне үш жылдан асты ес кезің жетті атаңнан айырылып жесір қалғанымда үш күннің өзінде төрт ұлым үшін еңсемді тіктеп міне содан бер өмір атты қара қазанның сорпасында қайнап арпалысып келемін ұлдарым үшін отқа да түстім суға да баттым енді шүкір рахатын көріп жүрмін сенің де дәуренің келер апатай мен артық кетсем кешірім сұраймын тым еркінсіп кеткен секілдімін әсия келінінің екі беті ұяттан қып қызыл болып көзін төмен қаратып отырғанын көріп ұяттан безгендігіне қуанып қалды мөлдірдің аста болса жүрісі азайып басынан орамалы түспей ибалы келінге айнала бастады алайда Асия орамалдың астына жасырған арсыз келіннің істерінен бейхабар еді жақын әрі туыс болып келетін сыныптасы үйленіп үйіне кеш жасап шерхан мен мөлдірді бірге барады абыр сабыр кіріп шығып жүрген адам көп туыс болған соң мөлдір мен шерхан қонақ болып отырмай ары бері шапқыла қызметте жүрді тек жастар ғана қалған соң асия немере қызы екеуін үйіне жеткізіп салуға шерханға өтініш жасады ал мөлдірге жинап жууға көмектес деп қалдырып кетті шерхан анасы мен қарындасын көлігімен үйіне жеткізіп қайта келсе адамдардың көбі кетіп азық алыпты жеңгесі мөлдір көзіне көрінбеген соң ары бері іздей бастады кеш өткен үйдегі жеңгесі шерхан әлденені іздеп жүргенін байқады қайным не іздеп жүрсің мөлдір жеңгем көрінбейді ғой алып кетуге келген едім ол қашан қайтып кеткен қалайша қайда кетті үйге қайтамын сені алып кетеді деді ғой не болды екеуің жасырында қойнап ойнап жүрсіңдер ме жарайды онда мен де қайтайын шерхан жеңгесінің бұл әзіліне күлімдеп жауап қайтарғанымен көңілі күпті болды жеңгесінің бұл әрекетін еш түсіне алмай есеңгіреп қалды көлігін өте баяу айдап жол жөнекей жеңгесін іздеумен үйіне жетті жол бойы мүмкін неге жеткен болар деп ойлаумен келді үйге кіріп олардың жолына қарап ұйықтамай отырған анасын көріп аптырап қалды ұлым неге жалғыз қайттың жеңгең қайда үйге келмеді ме әй балам менен сұрағаның қалай сенің мен сені жеңгеңді алып келу үшін жіберген жоқпын ба асия шошып ұлы анасын қорқытып алмау үшін не деп жауап берерін білмей тұрғанда мөлдір де кіріп келді апа мен келдім алаңдамаңыз аман есенмін келін сенің мұның не қайда жүрсің апа бағана ана үйде әр нәрсені араластырып жеп асқазаным жаман бүріп ауырды жеген тамағым қорытылсын деп жаяу жүріп келдім егер сізді алаңдатсам кешірім сұраймын түн ішінде жалғыз жүргенің не асқазаның ауырса дәрі болатын еді ғой жалғыз емес Бағылан мен бірге қайттым шерханнан бір жас үлкен үйленген жігіттің араласатын досы асиямен көрші тұратын үйдің баласы жарайды онда шаршаған боласыңдар жатып демалыңдар бағланның қыз құмарлығынан хабардар шерхан ашулана жеңгесіне қарап тісін қайрап ашудан жарыла жаздады алайда анасына жеңге мен қарындасыма қамқор боламын ағамның орнын жоқтатпаймын көз жастарының төгілуіне жол бермеймін деп серт бергендіктен үнсіз жұдырығын жұмып қала берді Мөлдердің бұлай жоғалып кетуі мұнымен біте қойған жоқ үнемі бір себеп тауып сытылып шығып кетеді ел арасында ол жайлы түрлі пікірлер жайыла бастады шерхан мен екі бауыры берік пен әлихан жеңгесіне тіл тигізетін жігіттердің бәрімен жаға жыртысып шаршады түн ортасында мөлдер шырт ұйқыда жатқан болатын кенет біреу аузын бүркеп тұншығып дем жетпей өліп қала жаздады көзін ашса тас төбесінде шерхан тұр тыныш тыныш дыбысыңды шығарма жеңге тынышталсаң ғана жіберемін мөлдір келіскенін білдіріп басын изеді сенің мұның не не істеп тұрсың не болды ұнамай қалды ма мен саған не істедім бері қара мені жақсылап тыңдап ал мен сенің былықтарыңның бәрін білемін анам үшін ғана саған төзіп жүрмін әр жігітпен бір ай қаныңды, доғар әбден қарабет еттің ғой бізді ағамның әруағын сыйлап саған тиіспей жүрмін әйтпесе бар ғой әйел екеніңе қарамас едім ертеңнен бастап есіктен аттап шығар болсаң ескертпедің деме аяғыңды сындырамын шерхан айтарын айтып бөлмеден шығып кетті мөлдір қайын інісінен мұндай іс күтпегендіктен есеңгіреп сасып қалды таңертең көзі көгерген беті ісіп аузы басы жара жара мөлдірді көргенде асия шалқасынан құлай жаздады лаура болса анасын аяп жылап жіберді келін мына түрің не саған кім тисті апа менің жазығым не айтыңызшы өтініш жесір балалай елдің қыдырып ойнап күлуге құқығы жоқ па сонда мен не істеуім керек ешек не жемейді ел не демейді деген сөз бар емес пе жұрт айт деп мені осылай сабау керек пе кім сабады сені төре бала яғни шерхан әй қой ол бұлай жасай алмайды жеңге есің дұрыс па мен саған бұлай жасаған жоқпын неге өтірік алдап тұрсың апатай оған сенбеңіз келінжан рас айтып тұрсың ба қане шыныңды айтмаған Япа, апа шынымды айтамын дейді келіні асия келінінің сөздеріне сенуге мәжбүр себебі бұған дейінде де ұлының мөлдірге сес көрсеткенін байқаған болатын менің саған берген тәрбием осы ма оңбаған мені күйдіріп өлтірейін дедің бе қорғансызға қорған болудың орнына оны табалағаның не анашым мүлдем олай емес ол өтірік айтып тұр жеңге осы күнге дейін істеген ісіңнің бәріне көз жұмып үнсіз келдім бұлай өтірік бейшара адамның рөлін сомдауды тоқтат сенің кесіріңнен көшеде жүзімізді төмен қаратып жүретін болдық мен ештеңе істеген жоқпын джажел тұрмаса шөптің басы қимылдамайды жұрт солай десе демек сені әр қуыста еркектермен аймаласатыныңды көрген болар апа сізде де бұл өсектен аян хабардар емессіз бе қалайша үнсіз жүрсіз балам осымен тоқтат болды үндеме жұрттың сөзіне еріп ғазизімнің аманаты жалғыз ғана мұрасы жалғыз тұяғы лауратайымды үйген қуып жіберуім керек пе әр сайын ұлым түсіме кіріп апатайым менің қарлығашыма қамқор болшы деп өтінеді ертеңгі күні оның сұрағына не деп жауап беремін жұрт не айтса да маған бәрібір ұқтың ба ендігі жерде жеңгеңе сес көрсеткеніңді көрсем аямаймын асия оның жан күйзелісін жеңгесінің арсыз әрекеттеріне әрең төзіп жүргенін түсініп тұрса да жұбатудың орнына жығылғанға жұдырық болып келінін қорғап олына жекіріп сөйлеп тастады әуел басында келініне ақ беріп еркіндікке жібергісі келген алайда ана жүрегі ұлының жалғыз ізбасары немере қызы лаураны қимай келінін өз үйіне еркіндікте ұстағысы келген еді бұл ойынның жансақ екенін талай көзі жетсе де немере қызының болашағын алаңдап ешқайда жібергісі келмей арсыз келінінің ісіне үнемі көз жұма қарады бәріне де үнсіз төзді анасының сөзінен аса алмаған жеңгелерінің ісіне әрең шыдап жүрді кейде ашу үстінде дауыс көтеріп қалатын кездері де болды сол кезде қорқып тұрған лаура менен анасының жаутаңдап тұрған көздеріне қарап ашуын тигісі алатын анашым мына сұмдықтың шегі болады ма жаныма жақын дос бауырдың бәрімен араласудан қалдым бәріне күлкі болдым қайтейін балам ол лаураны қару ретінде пайдаланып отыр үйден кетсе лаураны да алып кетеді емес пе ғазизімнің жалғыз тұяғы Аманаттан айрылып қалғым келмейді ол қызды да өзі секілді бұзып тынады жалынамын құрбаның болайын мен үшін оған тиіспеші бір күні өз ақылға келер ол ақылға келемін дегенше біз тірі өлікке айналатын шығармыз қой олай деме жарайды бәрі де сіз бен қарындасым үшін шерхан анасына уәде беріп жеңгесінің аузын ашып артық сөз айтпауға келісті шерхан құрылыс бригадирі болып жұмыс атқаратын қол астында бес алты жұмысшы бар кешке қарай мен жаңа тапсырыс иесінің ірге тасы қаланып қабырғасы көтерілген үйін көруге барды қараңғы түсіп қалған қолдарына қол шамалып, бітпеген үйді айналып көріп жүрді сол сәтте терезеден секіріп шығып әлде бір еркектің қашып бара жатқанын байқады үй иесі мен шерхан сол мезетте қашқын адам шыққан терезеге қарай жүгірді қолшамды жаққаны сол еді жалаңаш асығып киініп жатқан әйел адамды бәрі де көрді үй иесі дереу шерхан көрмесін деп оны шетке қарай сүйрей бастады жіберіңіз мені маған көруге болмайтындай ол не көрініс сонша шерхан қоя ғой інім ашуға ерк берме шерхан бой бермей сытылып шығып қолшамның жарығымен жалаңаш денесін біркеп отырған жеңгесін көрді көзбен көргеннің күйігі жаман дейді ғой қаншама сөз естісе де бұлай жігіттің жанын асаптамаған еді сол жерде жатқан ірі тасты жеңгесіне қарай лақтыра бастады қарғыс атқыр атаңа ғалет сен секілді жеңгеден сені ағамның қай күнәсі үшін сені оған жар етті құрып кеткір хайуан бәрімізді де өлтіріп тыңдың ау қой бауырым өзіңді ұста ондайларға сөзіңді зая етіп қайтесің иә қайтесіз әй жеңге тезірек кетсеңізші әйтпесе өлтіріп қояды қазір мөлдір жартылай жалаңаш қаша жөнелді шерхан жер ұрып жылап қала берді Жандағылар жұбатып есін жиып кері қайтты Жандағылардан бөлініп мазаратқа ағасының қабірінің басына барды ағасының бейітін көз жасымен суарып жан айқайын айтып үйіне кері қайтты үйіне жақындаған сәтте бір топ адамның бірін бірі жұлқылап қырық пышақ болып жатқанын байқады жандарына асыға жетіп барды жаңағы құрылысы бітпеген үйден қашып шыққан еркектің анасы келіншегі қарындас әпкелері келіп мөлдірді талап жеп жатыр екен ұятсыз біреудің отбасын ойрандауға қорықпайсың ба лағынет атсын сені жексұрын өзің ятсыз қойныңдағы байыңа иелік ете алмасаң мен кінәлімін бе келін кешірім сұрай шалшы өтініш мен үшін кешірім сұрасаң не кетеді Сенде өсіріп отырсың ғой қызың үшін қорықпайсың ба шешесіне қарап қызын ал деген аталы сөз бар сендей шешеден туған қызды кім алады ертең өзі секілді әркімнің қойында жатқызатын шығар шерхан лаураға сөз тигізіп жатқандықтан айғай шудан анасының қиналып көз жасын төгіп тұрғанын көріп шыдап тұра алмады болды жетер дереу кетіңдер қане кетіңдер үйіңнен әйтпесе әйел екен демеймін күш көрсетуге мәжбүр етпеңдер шерхан балам сені үнемі мақтап нағыз ер азамат деп жүрсем үйіңдегі бір қаншық итке иелік ете алмағаның қалай мына ауылда үйіп үйіп отырған отбасының бәрін ойрандап бітті ғой егер бір әрекет қолданбасаңдар сендерді мына ауылдан көшіріп жібереміз жабыла жүріп ескертіп айтып жатырмын қане кетіңдер егер осыдан сені күйеуімнің жанынан көрсем тірідей өртеп жіберемін қолыңнан келсе қонышыңнан бас жеңге жау аузыңды, жаппаймын мен сұлу болғаным үшін кінәлімін бе өзің ұсқынсыз нас салақ болып түтін сасып жүрсең күйеуің өзгеге қарамағанды қайтсын. ұятсыз айтып тұрғанын қарашы мынаның әйелдер бірін бірі түтіп жей бастады шерхан әрең ажыратып жеңгесін үйіне күштеп кіргізіп өзгелерден келген жағына қайтарып жіберді ашудан жарылардай болып тұрған шерхан жеңгесін айғайлап сыртқа шақырды ей қатын сені жеңге деп атауға арланамын шық мұнда балам ашуыңды бас Ақмақтық жасама сен маған ант еткенсің егер көзімнің қарашығы лауратайымнан көз жасып қалсам сені кешірмемін жетер енді оданда мені өлтіре салыңыз ант уәдеге түкіргенім бар балам құлың болайын олай жасама шығасың ба жоқ па ба? өзім барсам қазір аямаймын мөлдір қайын інісінен қорқып бөлмесінен ішін кілттеп алып бір бұрышта бүрісіп отырды бойын билеген ашудың кесірінен ақыл есінен айырылған шерхан жеңгесінің бөлмесінің есігін бұзып кірді де иттей шасынан сүйреп белдігімен сабап өлетін жағдайға дейін жеткізіп көлігінің ішіне лақтырып жіберді бұл көріністі кішкентай қыз лаура есіктің тесігінен сығалап тамашалап көз жасын көл етіп тұрды анасының есінен танып қалғанына да қарамай мөлдірді өз әке шешесінің есігінің алдына апарып тастап кетті үйіне қайтар жолда елсіз аймаққа тоқтап бар даусымен ақырып айғайлап жылап жер теуіп алды да үйіне оралды есік алдында күтіп отырған анасына қарамай өтіп бара жатты балам мен саған не айттым сонда өз анаңды тыңдамайтын болғансың ба анашым мені кешіріңіз бірақ мен бұдан әрі төзе алмаймын мені бұлай сынамаңыз мен сені кешірмеймін ешқашан да кешірмеймін өз өзіңіз білесіз шерхан бөлмесіне жетіп есікті ашқалы тұрғанда артынан біреу таяқпен аяғынан салып жіберді Соққа аса қатты болғанынан ақ кімнің ұрғанын бірден түсіне қойды артынан бұрылып қараса лаура таяқ ұстап тұр ұр мені ұрсаңшы қалағаныңды жаса ұр сен жаман ағасың менің анам қайда оны неге ұрасың қуыршағым сен әлі кішкентайсың сен қазір түсіне алмайсың ертең есейген түсінесің мені анамды үйге қайтар оны қайда партыстадың, тастадың ол саған ана болуға лайықты емес ол менің анам кел келші маған шағым. сені көргім келмейді маған анам керек мен оғаны алып баршы алып бар деймін лаура кіп кішкентай жұдырықтарымен ағасының көкірегінен дүрсілдете ұра берді шерхан қарындасын бауырына басып жұбатқысы келгенмен лаура оның кеудесінен итеріп әжесіне қарай қаша жөнелді әже ағама айтшы анамды үйге қайтарсын қызым анаң қайта келеді ағаң оны алып келеді солай емес пе анашым жетер енді оны еркіне жібер өз қалауынша өмір сүрсін қыздың қала қиналып тұрғанын көрмейсің бе дереу үйге қайтар келінді шерхан аға мен сізді жек көремін сені енді аға демеймін шерхан үнсіз бөлмесіне кіріп кетті екі оттың ортасында қалды жеңгесін қайта алып келсе оның арсыз әрекетіне төзуге мәжбүр алып келмейін десе анасы мен қарындасының жан күйзелісіне шыдай алар емес екі ойлы болып отырғанда ер адамдардың айғайлаған даусы естілді мөлдірдің бір топ аға інілері баса көктеп кіріп келіп шерханды аямай тепкілеп ит терісін басына қаптады лаураны кіштеп көлікке мінгізіп немере қызын алып кетулеріне қарсыласқан асияны итеріп жерге құлатып жіберді басы тасқа соғылып есінен танып қалды берік пен әлихан үйге келіп анасы мен ағасының қансырап жатқанын көріп дереу желдем жәрдем шақырды екеуін де жетел жәрдем ауруханаға жеткізді шерханның қабырғасы сынып орнынан қозғала алмай ауруханада жатты есін жиған кезде ең алдымен туыстарын емес полиция қызметкерлерін көрді сәлеметсіз бе шерхан иә yeah мен бірақ ешкімге арызданбаймын сіздің үстіңізден арыз түсті мөлдір асанқызына күш көрсетіп жәбірлеп денсаулығына нұқсан келтіргеніңіз үшін үстіңізден қылмыстық іс үс қозғалды не айтып тұрсыз оның лас арсыз әрекеттеріне үнсіз төзуім керек пе марқұм ағамның әйелі бола тұра ағамның атын ластап әрекеттің астында жатқанына көз жұма қарауым керек пе отбасылық кикілжіңге біз араласа алмаймыз ал менің мына күйіме не айтасыз менің де денсаулығыма зиян келді менің онда шаруам жоқ мен тек өз жұмысымды атқарып жатырмын сіз уақытша жа, тергеу изоляторына қамалуға алынасыз жеңгеңіз арсын үш күн ішінде қайтарып алмаса іс сотқа өтеді шерхан ауруханада одан кейін тергеу изоляторында қамауда отырды қамауда отырғанда анасы кездесуге келді балам мен саған сол кезде қой дедім ғой неге бұлай жасадың мен ешбір ісіме өкінбеймін оған бұл да оның ағаларының таныс тамырлары көп екенін білесің олар сенің түбіңе жетеді қырсыға бергеніңді қой мөлдір келін денсаулығын қалпына келтіру үшін өтемақы сұрап отыр сұрағанын берсек арысын қайтып алар емес пе е есіңіз дұрыс па оған бір тиын да бермеңіз ал менің намысымның сіздің көз жасыңыздың өтемін кім өтейді балам ағаңнан айрылғаным аз енді сенен де айырылып келмейді дүние болса бітер бәрі менің кінәм мен сенен кешірім сұраймын балам анашым жетер енді мені бұлай азаптамаңыз қашанға дейін сол елдің айдауына көніп жүруіміз керек уәде беремін осымен бәрі бітеді мен енді мөлдірмен, лаураның атын аузым алмаймын бар бәле осымен кетсін сұрағанын берейік анашым білем лаураны ұмыту оңайға соқпайды бірақ бір түсінгенім екі таңдаудың біріне тоқталуым керек екен сенің өміріңді ойрандауға хақым жоқ онсыз да саған көрсетпеген қорлығым қалмады түсініңізші мен де лаура үшін алаңдаймын бірақ заң бар емес пе ол қашан бой жетіп өз таңдауын жасай алатын кез келгенше оны анасынан ажырата алмаймыз сен не десең де көнемін тек мына темір қапастан аман есен босатып шықшы кездесуге берілген уақыт аяқталып ана мен бала бірін бірі қимай қоштасты шерхан темір тұлпарын берік сатып мөлдірдің сұраған ақшасын апарып берді осылайша мөлдір өз арысын қайтып алып шерхан бостандыққа шықты үйден береке қашқан бастары бірігіп дастархан басында жиналмай отбасы түгел жан жаққа ыдырап кетті асияның үш ұлы да күн шыққаннан жұмысқа кетіп қараңғы түскенде бірақ келеді асия таңнан кешке дейін лаураның киімін ескеп құшағына басып сағынышын басады үй еш ешбір тірі жан тұрмайтын үй секілді бұл тыныштықты бір топ ер адамның даусы бұзып жіберді есіктің алтына гүрілдеп келіп жүк көлігі тоқтады мөлдірдің анасы бір топ жігіттерді ерте келіп үйдің астан кестеңін шығарып кезінде мөлдірдің артынан келген дүниенің барлығын түгел жинап алып кетті тоңазытқыштағы астың бәрін жан жаққа лақтырып төгіп шашып төсеніш кілем жиһазға дейін түгел жинап алып кетті асияны тыңдап елеген бір адам жоқ жатын бөлмеде тұратын марқұм ғазизұлының суретінің айнасы сынып байғұс сол суретке қарап отырып егіле жылады ананың ұлына деген сағынышын өлең жолдарымен жеткізіп көрген асия көз жасын көл отырғанда ұлдары жұмыстан келіп айналаға көз жүгіртіп не болғанын бірден түсінді айттым ғой мен сізге заттарын түгел сыртқа шығарып тастайық деп анашым жыламаңыз берік ашуға болығып үйден шыққалы жатқанда әсия тоқтатып қалды жетер енді бәрі бітсін менің ол арсыз келінмен күресуге дәрменім қалмады жолама оларға қалағанының бәрін алсын тек бізді тыныс қойсыншы анашым жыламаңыз үш жан жақтан анасын құшақтап жұбатып көзінің жасын сүртіп үй ішін ретке келдірді. бірі еден жуып бірі сыпырып жұмыстан шаршап келгендеріне қарамастан таңға дейін тыным таппады асияның бар ойы ғазиз жалғыз ізін жалғар қызы лаурада күні түні ойлай ойлай ой түбіне жете алар емес күндіз күлкі түнде ұйқыдан айрылды ел жұрт арасында жайылған бұл отбасы жайлы түрлі өсектер асияның құлағына да жетіп отырды тесік құлақ болған соң естімеуі мүмкін емес әр адамның сөзін жүрегіне жақын қабылдап жекесі жұқарып дәрмені таусылып өмірге деген құлшынысы төмендеп төсек тартып жатып қалды анасы үшін қатты алаңдаған ұлдарынан да маза кетті анашым бұл жерден көшіп кетейікші балам ау қайда барамыз бізді ешкім танымайтын басқа қалаға қоныс аударайық жаңа орта жаңа дос табайық әкеңнен қалған ғазисімнің иісі сіңген мына үйді қалай қиып кетемін бұл үйдің әрбір бұрышы естеліктерге толып тұр жоқ мен ешқайда көшпеймін мен өлген соң қалаған жақтарыңа кете беріңдер өлсем осы үйден өлігім шықсын шерхан мен бауырлары қанша үгіттесе де анасын көндіре алмады әр күн сайын марқұм ұлының суретіне телміріп лаураның иісі сіңген жийдесін иіскей отырып көз жасын көл ететін асияның жан азабы үш ұлының жандарын азаптап төзімдерін тауысты шерхан анасынан жасырын түрде ақылдаспай тұрып жатқан үйлерін сатып жіберді жұмыс баб, мен басқа қалаға барып қайтамын деп анасын алдаған шерхан үй сатып алып қайтты анашым сізге айтар сөзім бар мен сізді алдап алматыға жұмысқа емес үй алуға барып қайттым жаңа үй сатып алдым бар жағдай жасылған, мына үйден ештеңе алмаймыз мен бәрін сатып алдым не айтып тұрсың мен ашқайда бармаймын одан да мені өлтіріп осында көміп кет апа жетер енді сіздің қырсықтығыңыздан шаршадым осы күнге дейін сіздің әрбір шешіміңізге құрметпен қарап дегеніңізге көніп келдім ал нәтижесі не болды жұртқа масақ болдық көшеде жүруге арланатын күйге кестік төзімім таусылды өлген адам өлді өлгеннің артынан өлмек бар тірі адам тіршілігін жасау керек емес пе тек ғазизім деп өмір сүріп келесіз сонда не біз тоқалдан тудық па бір сәт бізді де ойласаңыз қайтеді жасым болса отызға таяды осы баламды үйлендіріп үйлі жайлы етсем деп ойлайсыз ба жоқ па мен де бір пендемін ғой Атам құсап өмір сүруге мұрша берсеңізші балам не балам балам дейсіз ау бірақ менің көзімдегі мұңды көрмейсіз кешірші мені ұлым мені таңдау жасауға мәжбүр етпеңіз бізбен бірге кетесіз бе егер сен солай шешім қабылдасаң жарайды көнбеске амалым бар ма, балам шерхан анасы мен бауырларын ертіп өзге қалаға қоны саударды. жаңа орта жаңа жұмыс жаңа таныстауып, тауып көп замай ибалы тәрбиелі қызға үйленді келіншегі әйгерім көркіне ақылы сай болып енесіне күтім жасап үнемі көңілін аулап асияның жүзіне күлкі үйіріле бастады алайда жалғыз қалғанда лаураны бір сәтке ойнан шығармайды қайда қалай жүр не ішіп жүр деп уайымдайтын ал бұл кезде мөлдірдің арам арсыз әрекетінен хабардар болған әкесі бауырлары қысы екеуін үйден қуып жіберген болатын барар жері болмай асияның үйіне келіп олардың үстісіз артынан із үс қалдырмай көшіп кеткенін біліп бармақ шайнады әр жерде пәтер жалдап арын сатып жалдаған үйін жынойнақ қайналдырып, үй иесімен үйден қуып қызы екеуі тентіреп жүретін жатар алдында анасы екеуі ғана жатып түн ортасында оянса бөгде адамды көретін лаура алғашында бұл сенің әкең деген анасының сөзіне илана мәз болатын таңертең оянған сайын әкем қайда кетті деп анасының мазасын алатын тек қараңғы түнде ғана көлеңкесін көретін әкесінің әр түн сайын ауысатынын кіп кішкентай қыз қайдан білсін ішерге ас суы болмаса да бетіне жағар бес тонна бояулы мөлдір қызын еш ойлаған емес тіпті мектепке де берген жоқ өйткені тұрақты тұрар мекені жоқ алайда қызын тастап кетуге де қимайды уақыт өте келе лаура өте сұлу болып бой жетті ешқандай да әкесінің жоқ екенін анасының қандай кәсіппен айналысатынын түсінген бойжеткен әр түнді қорқынышпен өткізетін себебі анасына келген еркек деп атауға арзымайтын қаңғыбас иттер лаураға да көз салып қоятын кездер болған анасының бұл ісінен әбден арланып жеркенетін бой бойжеткен талай рет анасынан қашып та көрді білімі жоқ аңқау қыз аузы ашық өрімдей жас қыз талай айлаяқтың құрбаны болып жұмысының ақысын ала алмай далада жаурап жасынып ақыр соңында анасына қайтып келетін ағаларын іздегісі келген бірақ қайдан іздерін кімнен сұрарын да білмей жүрді әжесін сағынып мені іздеп тапса екен деген арманға сеніп күтуден басқа амалы қалмады ал бұл кезде әсия шерханның бір ұл бір қызмен алданып солардың қызығына бөленіп жүрген еді берік те үйленіп атты сұлу да өзіне жар етті алайда әсия тұңғыш немересі лаураны ойлаудан тоқтатқан емес қателік жасаған адамнан қорықпа бір қателікті екінші рет жасаған адамнан қорық деген сөз бар лаураны өмірдің өзі шыңдап әрбір қателігінен сабақ алып жігерлі де төзімді батыл қызға айналды өз арбасын өзі сиреп, қара жұмыс істеп нанын тауып жеп жүрді мөлдір болса сол баяқша, түнгі көбелекті кәсібін тоқтатқан емес асияның жүрегі сыр беріп бір аяғы төрде бір аяғы көрде болып төсек тартып жатып қалды шерханды жанына шақырып ішкі сырын ақтарды ұлым менің дәм тұзім таусылғалы шақ саған айтар соңғы тілегім айта беріңіз лаура тайымның жағдайын білгім келеді оны іздеп көрші өтініш оның жағдайы жақсы екеніне көз жеткізгім келеді анашым мен де оны бір сәт есімнен шығарған емеспін бірақ оны қайдан іздеймін тырысып көрші балам қолымнан келгенімнің бәрін жасаймын анашым шерхан мөлдір мен лаура жайлы сұрастырып көшіп кеткен ауылдарына қайта барды таниды деген адамның бәрінен сұрады ешкім ешқандай ақпарат білмейді Ұнжырғасы түсіп үйіне қайта оралды жолына терміліп көзі жаутаңдап отырған анасына қарап өзін қоярға жер таппай қалды анасының жағдайы күн өткен сайын нашарлауда әр күн сайын лаура жайлы сұрап шерханға жалбарынып анасының жағдайына қарап қолынан ештеңе келмегені үшін күйінген жігіт жер көкке сыймай әбден жан азабының отына түсті бар білетіні жеңгесі мен қарындасының да алматыда екендігі алайда миллионнан астам тұрғыны бар алып шаһардан оларды қалай іздеп табарын біле алмай сарсаңға түсті ақыр соңында ойлана келе ессіз әрекетке көшті аңға шыққан аңшыдай өтірік қысқұмар жігіттің кейпіне еніп әрбір ойнақтың есігінен сығалап көрді ақысын төлеп жүзекшені жалға алғанымен оларға жақындауға жиіркеніп бетіне түкіріп кететін бір шама уақыт іздеп мөлдірді әрең тапты ақысын төлеп бөлмеде күтіп отырды клиентінің құмарын басамын деп келген келіншек бұрынғы қайын інісін көргенде естеңгіреп қалды есінен адасқан адамдай тоқтамай күле берді сенсің бе бір кездегі өжет батыл қаһарман жігіт қайда жаба аузыңды мен сенің кесіріңнен осындай күйге түстім сендей адам бейнесіндегі шайтандарға түкіргенім бар мені неге іздедің лаура қарындасым қайда оны саған не үшін керек сен оған ешкім емессің кет жоғал мені күш көрсетуге мәжбүр етпе жаныңның барында айтпаймын сендерге қызымды бермеймін шерхан осы күнге дейін бойын кернеген ашудың бәрін сыртқа шығарып жеңгесін қылқындыра бастады қане айт жібер мені өлтіресің айт лаура қайда қазір айғайлаймын шақыр қане мөлдір айғайлаған соң күзетшілер жетіп келіп шерханды сыртқа шығарып жіберді мықтап кілттеген есіктен шерхан қайта ішке кіре алмады сол есіктен мөлдірдің шыққанын күтіп аңдып отырды таң атуға жақын айдың жарығынан бәрі де ап анық көрініп әрбір тіршілік иесін көзден таса қылмай бақылап отырды әлгі есіктің алдында қымбат көлік келіп тоқтады іштен мөлдір шығып көлікке мініп көлік иесімен өбісіп құшақтасып біршама уақыт отырды күткен сәт жетіп көлік оталды осы сәтті асыға күткен шерхан көліктің артынан еріп отырды өңкей бай бөкештер тұратын қымбат ауданда орналасқан шағын үйге әлгі екеуі кіріп кетті шерхан көлік ішінде түнеп мөлдірдің үйден кетер кезін күтіп отырды бір кезде әлгі еркек шықты артынан көп ұзамай мөлдір шығып үйден ұзай қоймаған жандағы ер адамның көлігіне мініп әлдене алды да сөмкесіне салды алыстан бақылап тұрса да ақша салғанын бірден сезіп клиенттерінің бірі болар деп ойлап қойды мөлдір үйден алыстаған соң үйге кіріп есікті тоқылдатты бойы ұзын көрікті жүзі бал жайнаған ағасы ғазизден аумайтын сұлу бой жеткен есікті ашты сәлеметсіз бе келіңіз қарындасым түсінбедім сіз кімсіз мен ағаңмын ғой шерхан шерхан аға иә есіме түстіңіз ағау лаура бірден ағасының мойнына асыла кетіп жылап жіберді ағатай мені неге іздемедіңіз кешігіп неге келдіңіз сені бір сәтте есімізден шығарған емеспіз сені әрең іздеп таптым әжең сенің жолыңа қарап екі көзі төрт болды менімен -мен бірге кетесің бе әжем иә әжеме барғым келеді бірақ не бірақ айтсаңшы мен жақында ғана тұрмысқа шықтым күйеуімнің үй іші әлі хабарсыз сондықтан да маған бұл үйден шығуға тыйым салған күйеу баланың әке шешесінің рұқсатынсыз шаңырақ көтердіңдер ме бұл қалай иә иә түсіндім анаң үшін бе лаура жүзін төмен қаратты аға үйге кіріңіз олар қазір келіп қалуы керек келісін түсіндіріп айтамын әжемді қатты сағындым көруге астық барамын ол келгенше ішке кіріңіз ағасы мен қарындасы екеуі әбден шеркелесіп әңгіме дүкен құрды анан қайта тұрмысқа шықты ма жоқ оған күйеудің қажетіне мен айтпасам да өзіңіз білесіз ғой шерхан ойланып қалды әлгі еркек кім болғаны сонда бұл үй кімдікі қашаннан бері тұрасыңдар бұл үйге жақында ғана көшіп келдік менің күйеуім сыйлады солай ма сол сәтте сыртқы есіктің ашылғанын байқап лаура есік жаққа қарай жүгірді шерхан аға міне оның өзі де келді жан білесің ғой саған ағаларым жайлы айтып едім сол аға мені іздеп келіпті есіктен кірген лаураның күйеуін көрген бойда шерхан орнынан атып тұрып күйеу баласының жағасына жармаса кетті аға сіздің мұныңыз не оны неге ұрасыз күйеуім дегенің осы адам ба мені бұл итті анаңның көңілдесінің бірі болар десем неге олай дейсіз мен сені табу үшін анаңның артынан аңдып жүрдім кеше ғана екеуі көлікке жабысып сүйісіп отырды өз көзіммен көрдім бұл қалай сонда жоға аға не айтып тұрсыз айт қане шыныңды ана арсыз қатын екеуің не білдіріп жүрсіңдер қандай жоспар құрдыңдар оған не ақша төледің жаңа ғана ақша дейсіз бе анама ақша төледің бе азамат не болып жатыр шерхан әлгі жігітті сөйлемесіне қойма ұрып теуіп тастады нәтижесінде бәрін баяндап берді иә бәрін айтамын тек мені ұрмаңыз лаура мен саған күйеу емеспін болмаймын да өйткені менің әйелім бала шағам бар құдай тас төбемнен ұрсын мені мені кешірші мен тек сенімен уақыт өткізу үшін ғана жүрмін мұның бәріне анаң кінәлі сенімен мауқымды басқан соң өтірік жанжалдасып айырылысып кетуім керек болған енді міне бәрін өзің білесің мен саған сендім ғой бұлай істеуге қалай дәтің барды оңбағандар шерхан әлгі жігітті иттей етіп өлімше сабап лаураны ертіп үйден шығып өз үйіне алып кетті лаураға не айтса да қыз байқұсты жұбата алмай қойды лаура әжеңді жақсы көресің бе оны сағындың ба иә өте қатты олай болса жылама әжеңнің жағдайы ауыр сенің мына жағдайыңды көрсе жаны қиналып жағдайы тіптен нашарлайды жарайды аға жарайды аға иә айта дер кезінде келіп менің көзімді ашқаныңыз үшін алғысым шексіз әйтпесе анарсыз әйел мені қаншама жалған күйеуге берері беймәлім еді мен оны анам қой деп жүрсем енді менің ондай анам жоқ бәрі жақсы болады бәрін ұмытасың үйіне жетсе жетел жәрдем көлігі тұр екен екеуі де жүгіре кірді Асияның жағдайы ауыр кеудесінен жаны шығуға шақ қалыпты немере қысын көріп қолың әрең көтеріп лаураның жүзін сипады да күлімдеп тұрып жан тәсілім етті әжесімен қанша жылдан кейін енді ғана қауышқан байғыз қыз, -қыз әжем ай деп ботадай боздап қала берді шерхан мен бауырлары лаура үшін бәрін де жасады олардың ұл қыздарымен өзін жұбатқан лаураның бәрі бір көңіліне анам маған неке бұлай жасады деген ой қалып қойды анасын сол күйі қайта кезіктірмеді тіпті өлі немесе тірі екенін білуге де қызықпады шерхан мен беріктің келіншегі үнемі лаураға қамқор болып ақылдарын айтып өмірге деген құштарлығын оятты тігіншілік курс оқып ағалары ашып берген ательеде жұмыс жасап жүрді жеңгелері жеңгетайлық етіп жақсы ер азаматқа тұрмысқа берді дүркіретіп ұзату тойын жасап берді алайда лаураның ойынан арсыз анасының істеген иттігі бір сәтте шыққан емес міне достар өмірде неше түрлі тағдырлар бар көп деген осындай сынаққа толы тағдырлар болады екен осы әңгімеден сіз қандай ой түйдіңіз өзіңіздің пікіріңізді төмендегі комментарий бөліміне жаза отырыңыздар қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар Ә, және достар осылай менің каналыма кірген кезде осы жерде плейсти деген бөлім бар плейсти бөлімінде өте көптеген пайдалы видеолар ұлағатты нақыл сөздер аудиокітаптар қолөнер рецепттер бар одан бөлек қазақша әңгімелер жинағы бар осы жерден өзіңізге қысықты қазақша әңгімелер жинағын тыңдасаңыздар болады қазақша контентті қолдап арнама тіркелуді ұмытпаңыздар барлықтарыңызға мың алғыс